Подсолнух, комфорт и уют в каждый дом. Осы кәштің қуатында сөзін сөйлейді. Сар жайлауым менің, жай жайлауым менің, әй жайлауым менің, беу-беу сарарқау. Аққуан сап қонған ақмаңдай көздер, салсамалы солмалдай болып, мақпалыдай бередер. Ақылар есіліп аққаны, артынағы көсіліп шаққаны, аңызы дала, абызы дала, қобыз дала, сарарқау. Қасиетті төрем, керді егем, жезге егем, шергі егем, сарарқай. Керді егем, жезге егем, шергі егем, сарарқай. Қадірлі ағайын, айтыс қазақтың жаны. Қазақтың бүкіл сипаты осы домбырасымен, қобызбен айтқан әнінде. Бәрін бірдей қамту мүмкін емес, бірақ жаңа алдындағы Эльмираның ізімен қазақтың әр аймағында айтатын өлеңдерден сіздерге бір попурри жасап берген жөн көріп отырмын. Мынау бүкіл адамзат баласының бесігі болған Алтай, осы жердегі біраз адамдардың да ата-қонысы болған Алтай, сол Алтайдан бастап Тарбағат айлатып, Жетісуға соғып, біраз әнмен аралап айтайын деп едім, сонымен Алтайдан бастайды. Шаңында өскен Алтайды,
таулардың бауыры жоңғар алатауына таман ендеше өлең деген өлеңде ақын бар ғой төлемдеген ой қарағай шауып өткен маралдай өмір өтіп барадай дүние білдейсің жол бұраңдағын сонда да үдер үзбей бір алладан ой қарағай жасық өтті қарамай қарны келді жағалай жібекті жүн құладау тұталы маған жігітті құл құлады күталы маған дегені естен кетпес қайран жұрқым бұл жалған жамандары мені бүталы маған бер саған қалқымай бер жүрмей шалқыбай әнімді айтыбай одан енді алатаудан өтіп қаратауға келеміз басында қаратаудың ей жусан деймін белімді жусан менен жігіттер бусам деймін ай есігі өтіп кеткен 25 той артынан жүйрік мініп жігіттер қусам деймін ай енді 25 жеткізбейтіндігі түсікті сондықтан әрі қарай жүреміз да Қазығұрттың бауырына келеміз Шымкентке өзіңді біреу мақтаса елеге болған тасым ол бетіне лай тарадалды шода ойнап жасым ол бәрінде кейін көресің түскенде басыңа күн үшін жүрген құлдардың бірі де қалмас қасыңдай жаңа Қызылорданы айтайын деп едім Қызылорданы Эльмира айтып тастады сондықтан мен батыспен бітіре қояйын Молдабай дейтін Орынбор Оралда бір балуан шал болған батыста ол өзі балуан, өзі әнші, өзі сері болған адам домбыраны қырғыздар сияқты былғап салатын болған өздеріңіз сияқты бір жақсы тыңдаушылармен кездескен кезде арқаланып есерленіп осындай бір ән айтатын болған сол шалдан қалған ән сіздерге айтып осымен аяқтай қояйын Малға жақсы болса да айтар сөзге түрге бай Күлдір сөзге келгенде Орынбордың алдында тағалаған жырғадай Сөйлетінім жалықпа жасына жақсы қақытта Білгеніңді айтпасаң тыңдар сөзің бар екен Сіздің айтқан қалықта Аққұлыстай шарықта жақсы менен жаманда Олдырмында бұлдай көп ішінде қалықта Молдабайдың әнетің Оқтайғынды бәл салсам домбырамның сәнетің Хандар киген көзіне кімдер әуес болмаған Молдабайдың сөзіне ақ жібегі болмаса үйдің сәні келмейді шымырауы болмаса үйдің сәні келмейді егескен жауын қайырдың сәні келмейді қара жерден қар кетпей көкірай шалғын жер кетпей жердің сәні келмейді қызыл жасыл киінбей қыздың сәні келмейді болса жиылмай жердің сәні келмейді Молдабайдың әнедің осайыңды жасасам домбыраның сәнедің
елім менің де айтып берейін. Бұл әннің сөзін қадірлаған сіздер білесіздер. Бұл әннің сөзі біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлының сөзі. Енді әуенін халық әндеріне сүйене отырып, енді халық әндері десеңіз де болады, мен орындаушы болайын, бұл жерде композитор болмай қояйын. Кәдімгі әрден келе жатқан мына Қазығұрттың Нартай әуендерінің иірімінің негізінде шыққан ән болатұғын. Ішін жыласа соқыр көзден жас шығады дейді қазақ айтады. Тәуелсіздік алған кезде қуанбаған қазақ жоқ, сырттағысы бар, іштегісі бар. Естіріс қазақтың бәрі де тәуелсіздікке қуанды. Кезінде Халифа Алтай осыны Стамбулда тұрып, біз тәуелсіздік алғанды естіген кезде, білесіздер, сәжде қылған сол жерде. Декабрьдің желтоқсанның қатқағында шүкіршілік қылып 3 күн жылаған. 3 күн жылағанда бір жағынан сіздерге айта кетейін. Бөтен елден не аламыз? Бәйбіше жүр деп шамаданы қолына алып тәуелсіз Қазақстанға жеткен. Сол кезде сондай үлкен қымбатшылық, керемет осында біз үшін қымбат болған тәуелсіздікті әнмен көркемдеуді, әнмен жырлауды өзімізге міндет тұтып жасаған нәрсе. Бұның ішінде қазақтың даласын кеңдігін көрсету үшін ана Қобыздың күйлері, Нартайдың әуендері бәрін пайдалануға тырыстық. Жасай бер, жасай